Биыл Шымкентте 12 жайлы мектеп пайдалануға беріледі. 17 мың оқушы жаңа мектепке барады. Қазір құрылыс аяқталуға жақын. Ғимараттардың іші сыртын әрлеу жұмыстары қалды. Тапсырыс берушінің талабы бойынша білім беру нысандарын салуға отандық тауар өндірушілердің құрылыс материалы қолданылды. Білім басқармасының мәліметінше 2025 жылға қарай 28 мың орындық 18 мектептің құрылысы аяқталуы тиіс. Қазір ұстаздардың біліктілігін арттыру, қосымша үйірмелерге тәрбиешілерді іріктеу жүріп жатыр. Аймаққа жұмыс сапарымен барған мәжіліс депутаты Данабек Исабеков құрылысты көріп, ұлттық жобаның іске асу барысын бақылап қайтты. Балалардың қауіпсіздігі де кіреді, бейне бақылау камераларымен орналастыратын болады. Барлық осындай күзет жағынан да әртүрлі жағдайларға байланысты бұғаттау есіктер қойылады. Осындай нысандарды қараймыз, бақылаймыз, сапасын қараймыз. Сондықтан да мына бүгін мына жайлы мектеп бағдарламасы келіп отырмыз. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігінің кадрлық резервінен мектеп директорын тағайындадық. Ол кісі арнайы бір жылдық оқудан өткен. Енді алдағы уақытта мектептің педагогтар құрамын қалыптастыру жұмыстары жүргізілетін болады.